Менің есімім Мұсаева Гүлмира Базылбекқызы, Ахмет Байтұрсынұлы атындағы Пенум Скул мектеп-лицейінің тарих пәнінің мұғалімімін. Бүгінгі тақырыбымыз Ахмет Байтұрсынұлы ұлт ұстазы. Ең алдымен Ахмет Байтұрсынұлының қысқаша өмір баянына тоқтала кетсем, Торғай облысының, бұрынғы қазіргі Қостанай облысының Жангелді ауданының Сарытүбек ауылында 1872 жылы дүниеге келген. Ең алғашқы білімін ауыл мектебінде дәріс алып, кейін 1891 жылы Торғайдағы орыс қазақ мектебіне оқуға түсіп, сол жерде білімін алады. 1891 жылы Орынбордағы мұғалімдер семинариясына оқуға түсіп, аталған оқу орнын 1995 жылы ойдағыдай аяқтайды. Кейін Орынбордағы, Ақтөбедегі мұғалімдердің колледжінде бұрынғысынша училищеде сабақ береді. Өзінің еңбек жолында Ахмет Байтұрсынұлы сол 20-шы ғасырдың басындағы қазақ халқының әлеуметтік, экономикалық, мәдени ағарту мәселелерін қазақ газетінің бетіне мақала ретінде шығарып отырады. Бірде 1928 жылы ОГПУ қызметкерлері жауапқа алған кезеңде ол өз сөзінде былай айтқан еді. Менің мақсатым қазақ халқының мәдениетін көтеру, ағартушылығын дамыту. Осы мақсатты қолдайтын кез келген үкіметке жұмыс жасауға арнаймын деген сөзі бар еді. Бұл сөзден біз осы ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының қазақ халқының сол кезеңдегі әлеуетін көтеруге мәдени ағартушылық саласына зор үлес қосқандығын көруге болады. Ахмет Байтұрсынұлының әдебиет саласындағы қосқан үлесін тағы да айтып кететін болсам, Ахмет Байтұрсынұлы қазақ әдебиетін зерттеуде зор еңбегін атап өткен жөн. Әсіресе 1909 жылы 40 мысал еңбегінде ағартушы қазақ халқының ақыны Абай Құнанбаевтың еңбектерін, орыс жазушысы Крыловтың еңбектерін, Эзоптың еңбектеріне негіздеп, сол кезеңдегі қазақ қоғамындағы отаршыл Ресей үкіметінің саясатының салдарын, кері тұстарын өз еңбектерінде жазып отырды. 1911 жылы Масай еңбегін айтсақ, Масай еңбегінде сол кезеңдегі қазақ балаларын оқуға, білімге, ғылымға шақырды. Осы арқылы қазақ халқының өркениеттер мемлекет қатарынан көргісі келді. Және де осы Маса еңбегінің басты идеясы халықты ілімге, білімге, ғылымға шақыру болды. 1923 жылы Ерсайын еңбегін айтып кеткеніміз жөн, сонымен қатар қазақ халқының 23 жоқтауы бар. Бұл еңбекте сонау қазақ хандығы дәуіріндегі хандардың билігі мен билер мен батырлардың жорықтар барысында жасаған батырлық ерліктерін дәріптеп жазған. Бұл еңбектің осы күнге дейін өзінің маңыздылығын жойған жоқ, құндылығы өте зор еңбек болып табылады. Ахмет Байтұрсынұлының ғылыми ағартушылық еңбегін айтып кететін болсақ, 1921 жылы Қазақ АКСР-ның халық ағарту комиссариатының басшысы болып тағайындалады. Осы басшылық еңбегінде қазақ халқының ағарту саласында балалардың білім алуына, оқулықтар шығаруына, мұғалімдердің әдістемелік көмек көрсетуіне жалпы айтқан кезеңде оқу ағарту саласын қолға алып, осы жолда еңбек етеді. Сол кезеңдерде алаш зиялыларымен етене араласып,
Алихан Бөкейхан, Міржақып Дулатов, және де қазақ әдебиетіне үлес қосқан Телжан Шонанов сияқты қазақ зиялыларымен етене араласып, қазақ халқының ағарту саласындағы мәселелерін бірлесе көтеріп, бірлесе шешеді. Қазақ әдебиетінің және де қазақ тілінің дамуына үлес қосудағы атаулы еңбегі тіл құралы болып табылады. Тіл құралында Ахмет Байтұрсынұлы үлкен үш бөлімге бөліп, морфология, фонетика, синтаксис сияқты бөлімдерге бөліп, қазақ тіліндегі сөз таптары, сөйлем мүшелері және де грамматикалық материалдарға толы еңбегі болып табылады. Мұғалімдер жұмысына арналған, мұғалімдердің еңбегін жеңілдету үшін тіл жұмсар атты еңбегін атап өткеніміз жөн. Тіл жұмсар еңбегі әсіресе сауатсыздықты жою кезеңдерінде 1924 жылдары өте кеңінен қолданылды. Ахмет Байтұрсынұлының 1926 жылы әдебиет танытқыш еңбегі жарыққа шықты. Бұл еңбектің құндылығы өте зор, себебі ең бірінші рет, тұңғыш рет қазақ әдебиетінің негізін қалаған осы еңбек болып табылады. Қазақ әдебиетін тарихи кезеңдерге бөліп, бұл еңбекте үлкен екі салаға, екі дәуірге бөлген. Ол сындар дәуірі және діндар дәуірі деп аталынады. Ахмет Байтұрсынұлының саяси қызметі туралы айтар болсам, 1905 жылы Ресей патша үкіметіне қазақ халқының қарқаралы петициясы жазылған. Осы петицияда қазақ халқының 20-шы ғасырдың басындағы басты проблемалары жер мәселесі, дін мәселесі, білім беру, сайлау мәселесі, тағы да басқа көкейкесті мәселелерді көтеру барысында осы қарқаралы петициясын жазуға үлес қосқан 47 қазақтың бірі Ахмет Байтұрсынұлы болды. 1917 жылы Алаш партиясын құрудағы еңбегін айтып кеткенімізде жөн. Осы жылдары Алаш орда үкіметін құруда және де кеңес үкіметінің қазақ еліне жүргізіп отырған кері саясаттарын туралы өзінің еңбектерінде және де кеңес үкіметінің басшысы сол кезеңдегі Владимир Ильич Ленинге де хат жолдаған еді. Қазақ халқының сол кезеңдегі әлеуметтік экономикалық мәселелері туралы. Қазақ революциялық комитетінде қызмет атқарып жүрген кезеңде де осы Қазақстан мен Ресей арасындағы шекараны бөлісуге де өз үлесін қосқан еді. 1929 жылы Алашорда үкіметінің басқа басшыларымен бірге Алматы қаласында тұтқындалады. Кейін Мәскеу төңірегіндегі бутыр камерасына тоғытылады. Сөйтіп 10 жыл бас бостандығынан айырылғандығы 1931 жылы ату жазасына кесіліп, 32 жылы Архангельскіге жөнелтіледі. Кейін 1934 жылы босатылып шығып, Алматыға оралады. Алайда 1937 жылы Алаш партиясының өкілдерімен кеңес үкіметіне қарсы шықты. Ұлтшыл деген желеумен 37 жылы ату жазасына кесіледі. Ахмет Байтұрсынұлы туралы қорытындылайтын болсақ, 20-шы ғасырдағы ұлт ұстазы, Алаш қайраткерлерінің бірі, Алашорда үкіметінің басшыларының бірі 20-шы ғасырдың басында қазақ қоғамына тигізген үлесі орасан зор. Қазақ балаларының білім алуына, қазақ елін сол кезеңдегі өркениетті мемлекеттердің қатарынан көруге, қазақ демократиялық қоғамын құруда орасан зор еңбек етті. Бүгінгі таңда 21-ші ғасырда Ахмет Байтұрсынұлының жаңаша
зерделеп, көзқарастарын, және де демократиялық қоғам құрудағы көзқарастарын жаңаша зерделеуіміз қажет деп ойлаймын.